24 кезе телеарнасында толық мәлімет бағдарламасы армысыздар. 88 жыл бұрын америкалық ғалым Роберт Хатчингс Годдард адамзат тарихында бірінші рет зымыранды сұйық отынмен ұшырды. Сол кезде өзінің күнделігінде былай деп жазған еді. Сұйық отын пайдаланылған зымыран бірінші рет кеше Эйфи апайымның фермасынан ұшырылды. Нейл деп аталған зымыран 2,5 секундта 12 метр биіктікке көтеріле алды. Зымыран құрылысының өткені мен бүгіні туралы толық мәлімет бағдарламасында баяндаймыз. Зымыран қозғалтқыш іске қосылғанда жоғары жылдамдықпен ыстық газдар сыртқа шығарылып, соның арқасында қозғалысқа келетін ұшатын аппарат. Жалпы зымыранды қатты отынды және сұйық отынды деп екіге бөлуге болады. Зымыран ұшу үшін ауа немесе газ кеңістігі қажет емес. Ол жер атмосферасында да ауасыз кеңістікте, мысалы, ғарышта да қозғала алады. Зымыранға ұқсайтын құрылыс біздің заманымызға дейінгі 200-ші жылы Қытайдың Хань әулеті ел басқарған тұста дүниеге келген көрінеді. Бұл алдымен жарылғыш зат, одан кейін отшашу ойлап табылған заман болатын. Сондай-ақ осыған ұқсас нәрсе ежелгі Грекияда да пайда болған деген болжамдар бар. Бірақ ол кезде әңгіме пневматикалық қозғалтқыш жайлы болса керек. Хань әулетінің ұшатын нысанына келетін болсақ, ол жарылғыш заттар қуатымен жұмыс істеген. Бұл снарядтарда жеке отын қоры болмағандықтан, олар бүгінгі біздің түсінігіміздегі зымыранға ұқсамайтын. Дегенмен, жарылғыш заттың пайда болуы зымыранның дүниеге келуіне ықпал етіпті. Уақыт өте келе қатты қағаздан жасалған, ішіне жарылғыш ұнтақ толтырылған, бірақ бір басы ашық түтік жебелерге орнатылды. Түтік тұтандырылған соң жебе садақтан атылған. Қатты қағаздан жасалған түтік жебенің ұшу қашықтығын арттыра түсетін қозғалтқыш іспеттес болған. Зымыран технологиясы 12-ші ғасырда Еуропаға және басқа да елдерге мәлім бола бастады. Нақтырақ айтқанда, зымыранды үндістер Британ колонияларына қарсы күресте пайдаланған. Ал 19-шы ғасырдың басына таман зымыранның артықшылығын әртүрлі елдің әскері дұрыс бағалай бастады. Олар жаңаша қаруланудың ұтымдылығын түсінді. Сонымен ағылшын өнертапқышы сэр Уильям Конгриф 2,5 шақырым қашықтыққа ұша алатын зымыран өндірісін жолға қойды. Өз кезегінде орыс генерал-лейтенанты Александр Засядко зымыран теориясын ойлап тапты. Оның зымыраны практикада 6 шақырымға дейін қашықтықты бағындыра алды. Засядко тіпті зымыранды айға жөнелту үшін қажетті жарылғыш заттың көлемін есептеп шығуға тырысты. Егер ойықты артиллериялық қару ойлап табылған соң, зымыранмен қарулану ісі біршама төмендеді. Өйткені жаңа қару зымыранға қарағанда анағұрлым дәлі түсетін және шоғырланған оқ жасай алатын. Мұнан соң зымырандар қарулану саласынан біршама шеттетілді. Алайда тиімді зымыран қаруын жасау ісі тоқтатылған жоқ. Өнертапқыштар зымыранның көмегімен ғарышты бағындыруды ойлап шар құрды. Сонымен Константин Циолковский ғарыш саяхатына зымырандарды пайдалану идеясын алға тартты. Ал отын ретінде сұйық оттегі мен су тегіні пайдалану қарастырылды. Ал практикада алғаш сұйық отынды Хатчингс Годдард қолданды. Оның Нейл зымыраны жанармай мен сұйық оттегінің арқасында көкке самғады. Кеңес одағында зымыран техникасы саласын зерттеу жаңа қару реактивтік снарядтардың дүниеге келуіне себеп болды. Олар ұшақтар мен автокөліктерге орнатылды. Елге кең таралғаны БМ-13 гвардиялық реактивтік минометі, яғни ол аты аңызға айналған «Катюша» болатын. Алғашқы сериялық іске қосылған қондырғылар 1941 жылы маусымның 26-сында ЗИС-6 автомобиль базасында құрастырылды. Зымыран шығару мен ұлтшылдарды айналысып, 1942 жылы А-4 баллистикалық зымыранын бірінші рет сәтті ұшырды. Жаңа аппарат 300 шақырымнан астам жерге жете алатын. Неміс зымыранның жетіле түсуі екінші дүниежүзілік соғысынан кейін КСРО мен ақшты өздерінің баллистикалық зымыранын шығаруға итермеледі. Кеңес одағында R-7 әскери континентаралық баллистикалық зымыран құрылған соң ғарышты бейбіт мақсатта пайдалану ісі жанданды. Аталған зымыранның көмегімен 1957 жылы жер шары маңындағы орбитаға бірінші жасанды жер серігі шығарылды. Осыдан соң ғарышқа ұшу дәуірі басталды. Бүгінгі таңда зымыран қару немесе ғарыш көлігі ретінде ғана пайдаланылмайды. Зымыранда модельдеу атты жаңа спорт түрі пайда болды. Онда энтузиастар зымыран үлгілерін жасайды. Ежелгі Қытайдағы секілді зымырандар әуесқой және кәсіби отшашуларда, реактивті крансылар мен зымыран автомобильдерінде қолданылады. Назар аударғандарыңыз толық мәлімет бағдарламасы эфирде қайта жүздескенше.